Kazakistan Respublikası Prezidenti Kasım Jomart Tokayevka Kazakistan Sırtkı İşler Ministrine Birleşken Memleketler Uyumunun Kalkıralık Adam Kukun Korgau Organına Birleşken Memleketler Uyumunun Engbek Şartın Korgau Uyumuna Men Kıtay Kalık Respublikası Ile Kazak Abtonomiyalı Oblısı Targıbatay Aymağı Çavuşık Kalası Oyjaylau Mal Permesi Terekti Kıstağının Turgundarının Atınan Мен вәкіл ретінде сөйлеп тұрмын. Қазақстанға қоныс аударған соң 40 семья 84-ші жылы Қытай үкіметінің жер туралы жерді көтеруге беру заңнамасына сәйкес берілген жайлау, қыстау, көктеу, күзеу қатарлы жайылымдық жер кінәшкәсі жерлерімізден және егістік жерлерімізден заңсыз айырылдық. 2002 жылы үкімет барлығымызға 20 юан ақша төлетіп, заңды кінешке жасаған, жылжымалы басқарамыз, малшыларды деген сылтаумен сол жылы қайта жиып алынды. Содан бері төлем төленген жоқ. 30 жыл біз Ойжайлау пермасына еңбегіміз сіңген малчы диқан бұқарамыз. Мемлекет бойынша әкімшілік қарқана орындарға штатқа кіргізіп, еңбек ақы төленгенде бізге ешқандай пенсия төленбеді. Жер суымыздан, еңбек ақымыздан айырылып отырмыз. Осы құқымызды талап етеміз. Мен Ойжайлау пермасының адамым, аты жөнім Еркінбек Бейсенбекұлы, 1951 жылы туған, қазір Қазақстан азаматының тұрғынымын. Бірақ осы жоғардағы талапты сіздерге осы жоғардағы қағаздың ішіндегі жолдамадағы орындардың бәрінен талап етемін. Талап етуші халық атынан уәкілмін бұл айтқанда. Осы Еркінбектің осы айтқан сөзіне барлығымыз қосыламыз. Бәленбай 40-50 жылдық еңбек ақымыз өнбей, әлі күні ала алмай жалғасты. Талап етеміз осыны шешіп беруіне. Жоғарғы өкіметтерге талап қыламыз. Мен Рақым Игенұлы 50-ші жылғы туған. Не жоғарыда айтып жатқан Еркінбек ағамыз, Рақым ағамыздың сөзіне қосыламыз. 40-50 жыл істеген еңбегімізді талап етеміз. 1961 жылы туылған Әлихан Қауызбекұлы.